Отам что-то хором жасап. Мында менде 100 грамм. То біз слойлар ащы болып кет. Осылай дайын тестаны. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келіпсіздер. Иә. Каналға жазылуды ұмытпаймыз. Біз бүгін Мағжан екеуміз Наполеон тортын дайындаймыз. Ол үшін осындай дайын бізге тесто қажет болады. Ұнымызды сеуіп, тестамызды жайып аламыз. Отам что-то ашуланып жатсың. Мінекей, мен қазір мынаның шеттерін алып тастаймын. Менде мысығым, балам, бәрі шулап жатыр. Менімен бірге қосылып. Короче, біз хором жасап отырмыз Наполеонды. Мен қазір екі противенға пісіргім кеп тұрған жоқ. Сондықтан бәрін жан-жағына жинап, дайындап қоя саламын. Себебі екінші противень менде бос емес. Қызып тұрған 180 градус пешімізге салып пісіріп аламыз. Вверх вниз. Тестам пісіп тұр. Бір шетке алып қояйын. Енді крем дайындаймыз. Мен примерно аламын. Бір 200 миллилитрдай сіздер сливки аласыздар. Мында менде жоқ, пол литра екен, оказывается. Извиняюсь. 80 граммдай сахарная пудра қосамыз. Даже 100 грамм. 100 грамм қоссаңыздар болады, егер тәттіні қаласаңыздар. Төмен жылдамдықтан бастаймыз, кейін жылдамдығымызды жоғарылатамыз. Қыздар, тестамыз бізді салқындады. Енді біз тестамызды осылай қазір ашып аламыз. Мынандай бөліктерге бөлуіміз қажет, чтобы слойларына жағу үшін. Давайте я лучше пышақ пайдаланамын. Маған ыңғайсыз, оказывается. Негізі тестаңыз былай күймеу қажет. Егер тестаңыз осылай күйіп кетсе, кішкене, қалай айтсам екен, дәмі бұзылып кетеді. Ащы болып кетеді ма, тестоның дәмі біртүрлі болып кетеді. Корждарды бөлгеннен кейінгі крем жағу процесі менде түспей қалыпты, сондықтан кешірім өтінемін. Ол жасау өте оңай. Корж, крем, корж, крем ретімен қайталап жасайсыздар. Мінекей, дайын сборкасы ғана түскен екен. Ұнтақтарымызды сеуіп шығамыз. Мен әдейі мына шеттерін кішкене болсын, сәндей қояйын деп жағып жатқан түрім ғой. Негізі, жан жағына сеппесеңіздер де болады. Тортымыз дайын болды. Тортымыз максимум 20 минутта дайындалған шығар. Арасында тамақ дайындадым, арасында бала қарадым. Осылай дайын тестаны алып қойып, морозильникке салып қойсаңыздар болады. Ешқандай қиындығы жоқ, ешқандай заварной крем істеп отырмайсыздар. Зато дәмі деген суперский болып шығады, и пропитка да керек емес. Ас болсын.